Бәріңе сәлем, сіздермен бірге мен Диана, менің арнама қош келдіңіздер. Менің арнама тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін, егерде аяқ асты қонақтар келетін болса, осы тағамды жасауға кеңес беремін. Жасалуы өте оңай, әрі ерекше, әрі дәмді болып шығады. Менімен бірге соңына дейін болыңыздар. Ал бастайық. Ең алдымен картобымыздың сыртын ашып, жақсылап тұрып жуып, осындай кескіштің көмегімен ұзынша етіп кесіп аламыз. Бұндай кескіш болмаса, жай пышақпен де кесе берсеңіздер болады. Осындай әдемі қылып бірдей етіп кесіп шығамыз. Ал енді картобымызды кесіп болған соң, оған дәмдеуіштер қосамыз. Мен тұз, бұрыш және де паприка қостым. Енді осыны және де 2 қасықтай сұйық май қосамыз және де бетін жауып, жақсылап тұрып, араластырып аламыз. Ал енді мен осы картоптарды осындай запеканкаға арналған пакетке салдым. Егерде бұндай пакет болмаса, жай ғана духовканың табасына салып пісіре берсеңіздер де болады. Қалай өздеріңізге ыңғайлы. Осындай пакетке салып бетін жауып, духовканың табасына саламыз және де қызып тұрған пеште 180-200 градуста 1,5 сағат 30-40 минуттай картобымыз толықтай піскенше пісіреміз. Ал енді келесі бөлім ол біз осындай сәбізіміздің сыртын ашып, жуып, кішкентай үккіштен өткіземіз. Және де жуамызды да алып, оны кішірек етіп турап аламыз. Сәбізіміздің үстіне жуамызды салып, оған тұз, бұрыш салып, қолмен немесе қасықпен араластырып аламыз. Мен мұнда алдын ала жасалынып қойған қамырды пайдаландым. Егер бұндай қамыр болмаса, қолдан жасай салсаңыздар болады. Кәдімгі ет нанға немесе мантыға арналған қамыр. Жай ғана судан, жұмыртқадан және де ұннан тұратын қамыр. Соны жұқалап тұрып жайып аламыз. Оқтаудың көмегімен жұқалап етіп жайып болғаннан кейін үстіне сұйық май құйып жағамыз және де жаңағы дайындаған сәбізбен жуаныңдан дайындаған подливаны саламыз және де қолдың көмегімен жан-жағына жағып шығамыз. Жалпы бұлай біз роза гүлдерінде жасасақ болады. Менде бұл жерде уақыт сәл кемшілік болғандықтан бірден осындай штрули сияқты жасадым. Егерде біраз уақыт болса, роза гүлі ретінде жасасаңыздар да болады. Сонда бұдан да әдемі көрінетін болады. Енді қамырымызды орап, оны осылай пышақтың көмегімен түзулетіп кесіп шығамыз. Енді мантварканың табасын майлап, оған туралған қамырымызды саламыз және де 20-25 минуттай пісіріп аламыз. Егерде мантваркаға пісіргілеріңіз келмесе, онда жай кастрюльге де пісіре берсеңіздер болады. Ал енді келесі бөлім біз осындай тартылған етті алып, оған сәл жуаны қосамыз, тұзын, бұрышын салып, қолмен араластырамыз. Егерде тартылған ет болмаса, онда кәдімгі етті турап, оны өзі пісетін уақытына қарай пісірсеңіздер болады. Мен осылай тартылған етті алып, араластырып, одан домалақтап фрикадельке жасап шештім. Және де тағы бір ой, осыған кішкене күріш салып, тефтелі қылдырып жасап жүрсеңіздер де болады. Осылай әрбірін жеке-жекелеп, кішкентай етіп фрикадельке жасаймыз. Ал енді
Пияздарымызды турап аламыз. Бұл бізге подливаға керек. Пияз тураймыз және де сәбізімізді үкіштен өткізіп аламыз. Ал енді қызып тұрған майға пиязымыз бен сәбізімізді салып, жақсылап қуырып аламыз. Оның үстіне мен болгар бұрышын қостым. Менде көріп тұрсаңыздар, болгар бұрышы ол мұздатылған. Мұздатылған болгар бұрышының рецептісі менде бар. Соны жоғарыға описанияға салып кетемін. Көрсеңіздер болады. Және де мұздатылған, яғни қатырылған қызанақтарды да салдым. Және де үстіне сәл подливамыздан асатындай ыстық қайнаған су құйдым. Ал енді дәміне қарай дәмдеуіштер қосамыз. Бұнда мен тұз және де паприканы қостым. Өздеріңіз ұнататын дәмдеуіштерді де салсаңыздар болады. Ал енді суымыз қайнаған соң, жаңағы дайындап қойған фрикаделькаларымызды үстіне салып шығамыз. Осылай бетін жауып, 20 минуттай бұқтырып аламыз. Ал енді әсемдеуге көштік. Тамағымызды осындай үлкен табақ алып, және де бұл тағамға мен қосымша күріште пісірдім. Күрішті ыдысқа салып, кеселерге осылай төңкереміз. Және де жан-жағына піскен картоптарымызды әдемілеп саламыз. Видеода көрсетіліп тұрғандай. Және де ортасына әдемілеп тұрып піскен фрикадельки мен біздің көкөністерімізді саламыз, осылай әдемілеп тұрып. Және де олардың үстіне піскен қамырымызды саламыз, яғни штрулиларымызды. Осылай қалған соустарды күріштердің және де картоптардың үстіне құйсаңыздар болады. Осылай әдемілеп штрулиларымызды да саламыз. Егер де бұл роза гүлі сияқты әдемі болса, тіптен бұл тағамның көркін ашатын еді. Егер қаласаңыздар, солай роза гүлі етіп жасаңыздар. Және де үстін әсемдеу үшін осылай укроп септім. Міне осымен біздің ерекше тағамымыз дайын болды. Келген қонақтарыңыз таңғалатынына сенімдімін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі де, түрі де өте әдемі. Менімен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Сіздермен бірге болған мен Диана. Менің арнама тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Рахмет.